14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Оған болған соң қылмыста болмай тұрмайды. Оның үлкені де, кішісі де бірі. Қайғайсысы да зиянсыз емес. Тек алдын алу керек. Бұл жер бетіндегі күллі мемлекеттің ұстанымы, мұраты. Адамның өмірін қиған да қылмыс. Қоқысты кез келген жерге лақтыра салған да қылмыс. Осының барлығын бақылау қиынның қиыны еді. Технологиясы дамыған заман мұның да амалын тапты. Көп елдерде біздің білуімізше халықты тәртіпке солай келдірген сияқты. Тек қана камера арқылы да. Бұл бір жағынан жақсы болғанмен, ең дұрыс емес жағы бар. Сонда біз тек камерадан қорқып өмір сүретін болсақ, біз жақсы қоғам бола алмаймыз. Тек камерадан қорқ. Енді шынақ бегенде иманы бар адам ол бірінші Алла Тағаладан қорқу керек. Соның әр уақытта бақылап тұратын, Алла Тағаланы көріп тұратын, естіп тұратын білген адам, оған камераның керек жоқ шынақ бегенде. Оның ішінде сол камера жұмыс жасау керек та. Сонда ол өзін дұрыс алып жүреді. Дұрыс алып жүретін болады. Ал ол жақта ошқандай жаңағы жоғары жақпен байланыс болмай, тек сол камера ойында болса, ол белгілі бір дәрежеде бір тәртіпке түсуі мүмкін. Бірақ ол ұзаққа бармайды, ол камера жоқ жерлер бар ғой. Енді бүкіл дүниенің бәрін камера саламайды ғой адам. Сол кезде ол жаңағы білген істеп өтуі мүмкін да. Ең дұрысы бізге жаңағы жоғарыда камерадан қорқсақ, сонда қоғамда бәрі орнына келеді деп ойлаймын. Қазақстанда 70 мыңға жуық полиция қызметкері бар. Олар күнделікті қаншама қылмысты ашып, адамдарды өрттен, судан құтқарып жатыр. Ұйымдасқан қылмыстық топтарды құрықтап, қаншама адамның заңсыз қару жарағын тәркілейді. Яғни құқық қорғау өкілдері бастарын қатерге тігіп, көптеген қылмыстарды ашып жатыр. Тіпті үйінен шыққан соң отбасына аман-есен орала ма, жоқ па, ол да бір Аллаға аян. Шымкент қаласы аумағында осы 2018 жылдың 9 ай қорытындысымен жалпы тіркелген қылмыс саны 15%-ға азайып отыр. Оның ішінде қоғамдық орында жасалған қылмыстар 3%-ға, сол сияқты одан әрі мына көшелерде жасалып жатқан бұзақы қылмыстары, одан әрі аса ауыр қылмыстар, тонау қарақшылық қылмыстары кемеген. Бұл атқарылып жатқан шаралар қылмыстың алдын алу, бұл профилактикалық жұмыстарға байланысты. Бұл бағытта қылмыстың алдын алу болдырма мақсатында бізбен ұдайы мақсатты жедел профилактикалық шаралар өткізіліп тұрады. Ай сайын құқықта атап өтетін болса, құқық тәртібі, қадағалау, бұрын сотталғандарға қатысты қылмыстардың алдын алу мақсатында есеп, шартты, сол сияқты ауқымды іс-шаралар жүзеге асырылып отырады. Бұқаралық ақпарат құралдарына құлақ түрсек, жол тәртіп сақшыларының жақсы жақтарын айтатындар да бар, ал мүлт кеткен түсін аңынып жүретіндер де көп. Бүкіл орган жаманатты болмау үшін әр полицей сауатты болу керек. Мен Шымкентте 48 жыл тұрғанмын. Бұл енді байырғы мен өз тұрғынмын. Қаланың кейінгері өзгерісінің үшінші мегаполис қала болғаны көп өзгерісі болды. Жаңа қауіпсіз жағдай, барлық жағдай жасалған. Енді біздің өзіміздің мәдениетімізді көтеруіміз керек. Барлық саланы бір ақ қара деп баға бере алмаймыз. Оның ішінде ағы да бар, қарасы да бар, жақсы жерлер бар, қынжылатын жерлер де бар. Соның ішінде менің ойымша жаңа енді халықтың ол қорғаушысы, тәрбиешісі, жанашыры болу үшін осы полиция саласында болсын, бізде басқа салаларда болсын, мысалы жаңағы медицина саласында айтып жататын жаңағы сынескертпелердің бәрі түбі сол сауаттылыққа келіп тірелетін сияқты. Оның бәрі сауатты болу керек. Білесіз әлі екі түрлі, білесіздер де, толығымен халық сенбейді полицияға. Себебі полицейдің бәрі бірдей емес, арасында бар, солар құртатын халықтың немесін жаңағы. Дұрыс жұмыс істейтіндер бар ғой. Халықтың ойын өзгерту керек, көзқарасын бірінші. Олар өздері өзгерту керек біріншіден. Қаланың 4 ауданына күнделікті қанша полиция жұмысқа шықса, сонша топ солардың қызметін бақылауға шығады. Көше бойында тұрып көліктерді тоқтатып жатыр ма, жоқ әлде қоғамдық тәртіпті қадағалап, қылмыс ашып жатыр ма, соның бәрін бақылайды. Ол үшін көліктеріне GPS навигатор орнатылған. Баршасы болмаса да, бірқатары бейне жетонмен қамтамасыз етілген. Яғни заманауи құралдар арқылы қай қызметкердің қайда, не істеп жүргенінің бәрі бақылауда. Полиция қызметкерлері деген халықтың көзқарасын өзгерту, жаңағы имиджін өзгерту, полиция қызметкерлерінің пікірін өзгерту мақсатында біз мына қазір учаске іс-шарасы өтіп жатыр. Мына учаске іс-шараның мақсаты мына әл учаске инспекторы үйме үй аралап, халықпен аралау жүргізіп, әр халықпен сұхбаттасу жүргізіп, өзін таныстырып, мына визиткаларын таратып,
халықпен, басты мақсатымыз осы халықпен тығыз жұмыс істеу. Солардың көз қарасында полицияға деген өзгерту мақсатында осындай ауқымды үлкен іс-шара өткізіп, қазір халықпен тығыз қарым-қатынаста жұмыс істеп, халықпен кездесулер өткізіп, халыққа есеп берулерде осы мақсаттарымызды, жоспарларымызды, осы атқарылып отырған жұмыстарды өз-өздері бұқаралық ақпарат құралдарына тарқату, онда көзқарасты өзгерту мақсатында осындай іс-шаралар өткізіп жатырмыз. Қаладағы тыныштықтың бір кепілі қауіпсіз аула жобасы. Оның арқасында жүздеген бұзақылық әрекетке жол берілмеді. Нұрсаттық тұрғындар өз қаражаттарына бақылау камераларын орнатып, дабыл түймелерін іске қосқан. Бұл құқық бұзушылықтың алдын алып, оны болдырмау жолдарын қарастыратын бірегей жүйе. Игілігін көрген жұрт енді өздерін қауіпсіз санайды. Мен өзімді көше жақсы жерде көше тұрам, түнге қарай 11-12-ге дейін мынау жаңа патрульдер жүреді. Байна камералар жастар бір жаққа тәртіп кетіріп қалды. Байқайсыздар ма? Сіздер білесіздер, біз баяғыда уақытымызда түнде жүріп өте қорқынышты болатын. Қазір Шымкент қаласы 11-12 түнге дейін жүретін. Әрине бір кемшіліктер бар, бірақ көп мәселе осы бейне камераларға байланысты түзелді деп өзім ойлаймын. Үйлердің, көп этажды үйлердің маңайында да, остановканың маңайында да қауіпсіздікке өте жақсы деп ойлаймын. Көп болған дұрыс. Қанша болса да, мысалы, әр 10 метр сайын, 20 метр сайын қойса да, мен дұрыс деп ойлаймын. Ол қауіпсіздікке өте көп көмектер. Қазір көп қылмыстық орындар орын алып жатыр. Соларды бейне бақылау арқылы ұстап алуға болады оларды. Және де машинада машинамен қатты айдап, балдарды, кішкентай балаларды қағып атқан жағдайлар болып жатыр. Соларды да бейне бақылаумен ұстап алып жатыр. Бұл өте негізі бұл азаймау керек. Бұл көбею керек қайта. Камера деген ол бейне бақылау көбейіп тұру керек қайта. Шымкентті қылмыс, бұзақылық жайласа, полицейлердің арнасын, келеңсіздіктердің алдын алып, шаһарлықтардың алаңсыз өмір сүруі үшін қаланың әрбір бұрышына бейнебақылау камералары орнатылған. Олар жол бойындағы, тіпті аулалардағы тәртіпті бақылайды. Ал соның барлығын Шымкент қалалық полиция департаменті, жедел басқару орталығының қызметкерлері кірпік қақпай реттеп отыр. Бізде қызметкерлер өз жоспары бойынша қызметке түседі, әрқайсысы өз міндеттеріне сай міндетті жұмыстарын атқарады. Мысалға, қылмыстық жайттердің арасына қарайтын болсақ, бізде осы бейне бақылау камераларының көмегімен кісі өлімі, тонау және ұрлық жайттері көп орын алады. Соған бейне бақылау камераларының көмегімен тез арада біздің қызметкерлер және күнделікті жасақ қызмет атқарып атқан қылмысты алдын алуға да, қылмысты ізін суытпай ашуға да көптеген бейнебақылау камераның көмегі тиіп жатыр. Залдың төрінде үлкен экран, бірнеше мониторға бөлінген экранда Шымкенттің кей көшелері мен қиылыстары анық көрініп тұр. 2006 жылы бақылау камераларының саны 15 еді. 12 жылда полицейдің көзі болған құрылғылар саны әжептәуір артты. Қоғамдық орындар мен халық көп жиналатын көшелерде 479 бейне камера бар. Бұл ретте қала аумағындағы қылмыстық іс-әрекеттердің ашылу деңгейі жоғарылаған. Бейне бақылаудың көмегімен 169 жайт қылмыс ашылып отыр. Оның ішінде әкімшілік құқық бұзушылық бойынша 37459 әкімшілік құқық бұзушылық анықталып отыр. Бейне бақылау камерасының көмегімен әрине және де айта кету керек. Мысалға, күнделікті көшеде, қоғамдық жерлерде, біздің халқымыз, еліміздің азаматтары демалатын жерлерде, көптеген жерлерде біздің бейнебақылау камерасының көмегімен құқық бұзушылықтың алдын алу іс-шаралары өте көп. Бейнебақылау камераның көмегімен ашылып жатыр. 102 операторлары, бар жоғы 3 адам халықтан келіп түскен ақпараттарды қабылдап, тіркеп, өңдеп, бір мезгілде тиісті орындарға таратады. Қоңырау келіп түскен кезде оператордың компьютерінде карточка ашылады. Онда хабарласушының нөмірі, аты жөні, мекенжайы тіркеледі. Дыбыс автоматты түрде аудио жазбаға жазылады. Бұл қажет кезде дауысты сәйкестендіру үшін пайдаланылады. Мысалға қандай да бір кеденсіз жағдай болады, мысалы 102 кезі ондайды ғой. Бірден хабар түскен жағдайда осы жаңағы 4 аудан қызметкерлеріне жаңа айтып өттім ғой, біздің әр ауданға бөлінген өзінің бөлек қызметкері бар, кезекшісі. Сол кезекшіге хабарын береді, кезекші барлық күш құралдарын жұмылдырады. Сол қылмысты, болмаса құқық бұзушылықты ізін суытпай тез арада ашуға, болмаса сол қылмысты болдырмауға, алдын алуға. Сол барлық күш құралдарын бәрін басқарып отыратын осы төмендегі жаңағы 102 инспекторлар мен мынау жоғарыда отырған кезекшілер. Қоғамдық тәртіп пен тұрақтылықты қамтамасыз ету мақсатында нөлдік төзбеушілік бойынша үнемі алдын алу жұмыстары жүргізіледі.
шаһардағы 21 көшенің қиылысында автоматты түрде тіркейтін интеллектуалды 212 камера жұмыс істеп тұр. Оны мынадай стационарлық бекеттерде бақылап басқарады. Жаяу жүргіншіден бастап, көлік тізгіндеген азаматтардың әрбір қимыл қозғалысы назардан тыс қалмайды. Керек десеңіз, объективті алыстағы адамдарға көздеп, жақындату арқылы бет жүзіне дейін анық көре аласыз. Біз саптық құрылымдардың бірі боламыз, ең үлкен саптық құрылымдардың көшеде жұмыс атқаратын. Сондықтан кешенді күштердің бәрін бірлесіп жұмыс атқарып, іс-қимылдарын жасату мақсатында осы жұмыстар атқарылып отыр. Қазір өздеріңіз көргендей, Шымкент қаласы аумағында 16 стационарлық бекеттер жұмыс атқаруда. 100-115 автобағыттар шығады бекітілген бағыттарға. Одан бөлек жаяу бағыттарымыз бар. 20-25 сараптама негізінде қойылған бағыттарымыз жұмыс атқаруда. Қазір таңда жұмыс 3 ауысымдан, ол 8 сағаттан тәулікке түсіп, сараптама негізінде бағытта бекітіп қойылады. Интегра жүйесі арқылы жол жүру ережесін бұзған автокөлік анықталады. Тексеру шарасының нәтижесінде әртүрлі сипаттағы 556 көлік анықталып, заңды шешімдер қабылданған. Учаскелік полиция инспекторлары бар, толығымен автокөліктермен қамтамасыз етілген, оның ішінде жол патрульдік полиция қызметкерлері автокөліктермен қамтамасыз етілген. Жергілікті әкімдіктермен тығыз жұмыс істеп, алдағы уақытта мынау тозығы жеткен автокөліктерді мынау жаңа автокөлікке ауыстыру мақсатында осындай тиісті ұсыныстар беріп, мынау автокөлік санын мынау тиісті қажеттілікке жеткізсек деген осы ниетіміз бар. Ол бойынша жергілікті әкімдіктерге ұсыныс береміз. Қолдау тауып, мынау үкімет оны бекітіп жатса, жаңа автокөліктерді қамтамасыз ету жоспарымызда бар. Шымкенттегі қылмыстық құқық бұзушылықтың 60% ұрлық дерегіне тиесілі. Оның жартысына жуығы ұялы телефон ұрлау фактілері. Ондай қылмыс әсіресе қоғамдық көліктер мен базарларда жиі болады. Мүмкін автобустарға да бейне камера орнату керек. Бейне бақылау камерасы темір жолда орнатылған бейне бақылау камера екеуі бар. Орнатылған қала, біздің қалада болашақта тек қана темір жол емес. Мысалға автобустық жүретін жаңағы қоғамдық автобустардың қозғалатын және де аэропорт, әуежайда бізде және де басқа да қоғамдық адамдар күнделікті көп шоғырланатын адамдар көп жүретін жерлерге бейне бақылау камералары орнатылған. Ол болашақта олар көбейтілмек және де ол бейне бақылау камералары темір жолдың тек қана сыртында емес, болашағы оның ішінде де орнатылып, тікелей жедел басқару орталығына қосылмақ. Жалпы қала мен елді мекен аумағында негізгі жылдамдық мөлшері 60-тан аспауы тиіс. Алайда көлік жүргізушілер бұл ережені ұдайы сақтай бермейді. Бұл тұрғыда сергек камераларының маңызы зор. Бейне камера іске қосылғалы бері қалада тәртіп бұзушылық азайып, қырағылық күшейген. Қонаев пен Рысқұлов көшелерінде қозғалыс реттеліп қалды. Оңтүстік Қазақстан бұрынғы болған, қазіргі таңда біз бөлініп, енді Шымкент қаласы болдық. Шымкент қаласының департамент полициясының осы бейне бақылау камерасы қала бойынша осы жылдың аяғына дейін қалада 35 камера бейне бақылау камерасы, кейін 161 сергек бейне бақылау камералары орнатылмақ. Тәртіп сақшыларының айтуынша, болашақта Шымкентке 50,000 бейне камера орнатылады. Яғни шаһар түгел бақылауға алынады деген сөз. Мұның бәрі халықтың тыныш өмірін қалыптастыруға бағытталған игілікті істердің бірі.